Құрметті достар, биыл елімізде Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына байланысты Абай поэзиясынан челлендж жалғасуда. Осы орайда Абай поэзиясынан 8 аяқ өлеңін ұсынбақпыз. Оқитындар 117 8 аяқ өлеңінің толық мәтінін оқып шығатындар Ермахан Ақерке, Еркінбекова Ағымжан, Сұлтанбек қызы Забира, Төлеуова Гүлмира, Қанатбекова Назерке, Күзембаева Әйгерім, Ысқақова Жадыра, Дәулеткелді Нәзира, Серікбек Нұрғызар. 8 аяқ толық мәтіні қабыл алыңыздар. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақыра ала алмас. Қиналма бекер, тіл мен жақ, көңілсіз құлақ, ой қолақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашиды жаның, мінездерін көргенде, жігерлен сілкін, қайраттан беркін, деп насихат бергенде, ұятсыз арсыз салтынан, қалғып кетер артынан. Аулаққа шықпай, сыбырлап бұқпай, мейірленбес еш сөзге, пайдасыз тақыл, байлаусыз ақыл, атадан бала ой өзге, санасыз, ойсыз жармес, өз ойында ар емес. Тасыса өсек, ысқыртса кесек, құмардан әбден шыққаны, күпілдек мақтан, табытын қаққан, аңдығаны, баққаны. Ынсап, ұят, терең ой, ойлаған жан жоқ, жауып қой. Болмасын кекшіл, болсайшы көпшіл, жан аямай кәсіп қыл, орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң, бола ма дәулет, нәсіп бұл. Еңбек қылсаң ерінбей, тояды қарның тіленбей. Егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп, ойлап, мал ізде. Адам бол, бай тап, адал бол, мал тап, қуансаң қуан сол кезде. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Малыңды жауға, басыңды дауға. Қорғылма, қорға, татулас, өтірік, ұрлық, үкімет зорлық. Құрысын, көзің ашылмас, ұятың, арың оянсын, бұл сөзімді ойлансын. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын. Таласып босқа, жау болып досқа, қор болып құрып барасың. Өтірік шағым толды ғой, өкінер уақытың болды ғой. Жұмыссыз сандал, еріксіз малдал деген кім бар сендерге? Қулықты көргіш, сұмдықты білгіш, табылар кісі жөндерге. 3-4 жылғы әдетің, өзіңе болар жендетің. Ауырмай тәнім, ауырды жаным, қаңғыртты, қысты басымды. Тарылды көкірек, қысылды жүрек, ағызды сығып жасымды. Сүйеніп күлкі толтыққа, тартыпты өнер жоқтыққа. Қайратым мәлім, келмейді әлім, мақсұт алыс өмір шақ. Өткен соң базар, қайтқан соң ажар. Не болады құр қожақ? Кештеп қайтар жол емес, жол азығым мол емес. Бір кісі мыңға, жөн кісі сұмға, әлі жетер заман жоқ. Қадірлі басым, қайратты жасым, айғаймен кетті амал жоқ. Болмасқа болып қара тер, қорлықпен өткен қу өмір. Сөзуар білгіш, законшік көргіш, атанбақ мақсұт мақтанбақ, жасқанып қорқып, жорғалап жортып, именсе елің бақтанбақ. Қарғағанын жер қылмақ, алдағанын зор қылмақ. Қош, қорқытты елің, қорқытқан сенің, өнерің қайсы айтып бер. Ел аңдып сені, сен аңдып оны, қылт еткізбей бағып көр. Ойнашшы қатын болса қар, аңдыған ерде қаламар. Көмексіз көзің, бір жалғыз өзің, бағалмай басың сандалар. Бауырыңа тартқан, сырыңды айтқан, Тосып сыр айналар. Ол қаны бұзық ұры қар, қапысын тауып сен алар. Басы көзі қан боп, арқа басы шаң болып, және тұрып жалпылдап, жығылып тұрып, буыны құрып, тағы қуып салпылдап, абүйір қайда, ар қайда, әз басына не пайда? Ит үрсе, бала таяғын ала, қуады итпен кектесіп, ұят деп, қой деп, үлкендер тыяр тек десіп. Оны білсең, мұның не? Мен де ұятсыз қылдым де, білгенге жол бос, болсайшы қол бос, талаптың дәмін татуға. Білмеген соқыр, қайғысыз отыр, тамағы тойса жатуға. Не ол емес, бұл емес, менің де күнім күн емес. Ғылымды іздеп, дүниені көздеп, екі жаққа үңілдім. Құлағын салмас, тіліңді алмас, көп наданнан түңілдім. Екі кеме құйрығын ұста, жетсін бұйрығым. Жартасқа бардым, күнді айғай салдым, онан да шықты жаңғырық. Естісем үнін, білсем деп жөнін, көп іздедім қаңғырып. Баяғы жартас бір жартас, қаңқ етер, түкті байқамас. Жаяуы қапты, аттысы шапты, қайрылып сөзді кім ұқсын. Іште дерт қалың, ауыздан жалын, бұрқ етіп көзден жас шықсын. Күйдірген соң шыдатпай, қояр ма екен жылатпай. Мамықтан төсек, тастай боп кезек, жамбасқа батар ұйқы жоқ. Сыбыр боп сөзі, мәз болып өзі, ойланар елдің сиқы жоқ. Баяғы қулық бір алдау, қысылған жерде жанжалдау. Атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ. Ағайын бек көп, айтамын ептеп, сөзімді ұғар елім жоқ. Моласындай бақсының, жалғыз қалдым тапшыным.